Ішкі айнаңды тазарт. Өмір саған қазір не қажет болса, соны береді. Бос уақыт демалуың үшін. Кесел өміріңде бір нәрсе көңілдегідей емес екенін білдіру үшін. Кедергілер басқа жол таңдауың үшін. Қарыздар қолыңда бар азды бағалау үшін. Жаулар өзіңнің кемшіліктеріңді көру, үйрену үшін. Достар өзіңнің артықшылықтарыңды көруді үйрену үшін. Сүйіктілер махаббатыңды беретін біреу болу үшін. Қабілет оны көрсете білу үшін. Өмір ылғи саған керек адамдарды жаныңа әкеледі. Олардың кемшіліктері мен артықшылықтары сенің кемшіліктерің мен артықшылықтарыңды тепе-тең етеді. Және де саған алға жылжуға жәрдемдеседі. Ал сен болсаң ылғи да өмірге наразысың және оның ұсынғандарын кері итересің. Минус ағысқа ағасың, жағдайды күрделендіресің. Өмір сенімен өз қуаныштарын бөліседі. Сен оны күш салып мұңға айналдырасың, оған сенімсіздікпен қарайсың. Өзіңнің төңірегіңдегі әлеміңді құртасың. Бұлай болатыны сенің ішкі айнаңды кір басқан. Ол алдауға, айлаға, ашкөздікке, сенбеушілікке толы. Қуаныш сәулесі соларда тұншығады және сыртқы әлемге сенің өміріңнің нұрлы жақтарын көрсетпейді. Сен жүріп өтуге тиіс жолды көре алмайсың. Сен ішкі айнаңды тазарт. Сонда сен өзіңнің жолыңды алдын ала белгіленген тағдырыңды табасың.